Фиуаз Доспанова атындағы нөмірі 18-ші орта мектеп ұжымы ардагер ұстаздарды ардақтады. Тәуелсіздіктің 30 жылдығы аясында өткізіліп отырған шара «Үлкендер жолы ұлылық ұрпағы жүрер ұғынып» деп аталады. Кеште оқушылар мен жас мамандар өнер көрсетіп, аға буынға жылы лебіздерін жолдады. Мектептің жаны мұғалім. Мұғалім қандай болса, мектебі сондай болмақшы деген Ахмет Байтұрсынұлы. Сан түліктің қанатын қатайтып, өмір көгіне қалықтатқан білім ордасында талай текті дәріс берген. Өткенін ұмытпай, үнемі дәріптеп жүретін мектеп басшылығы өскелең ұрпақ үлкенді құрметтеп, ұстаз еңбегін бағалап өту тиіс дейді. Жалпы негізгі бүгінгі шарамыздың мақсаты жаңа қазақ халқы өзінің қариясын сыйлап үлкендердің құрметтеген халықпыз ғой. Біздер осы биылғы Қазақстан Республикасының тәуелсіздігінің 30 жылдығы аясында мектепшілік жасалған жоспарға сәйкес бүгінгі күні жаңағы үлкендер жол ұлылық ұрпағы жүрер ұғынып деп жаңағы бұрынғы зейнеткер ұстаздарымызды ұлықтап сол ұстаздарымыздың жаңағы еңбек жолын қазіргі жас мамандарға жас ұстаздарға дәріптеу ретінде өткізіп жатқан шарамыз. Бүгін мына Доспанов атындағы орта мектепте Қазақстанның тәуелсіздігінің 30 жылдығына арнап үлкен шара өтіп жатыр екен. Сол мынаға осындағы үлкен бұрынғы ардагер мұғалімдер шақырып жатыр. Мектептің оқушылары бар, тәрбие алатын иә. Енді үлкен кәдімгі үлкен жақсы тәрбиелік шара өтіп жатыр. Енді соған мен қазір келіп тұрмын. Мен ойын туралы тоқталатын болсам, 1960 жылдың сол мына қоңыр кезінде әкем осында әкеліп еді бірінші сыныпқа. Содан мен осыдан 10-шы сыныпты оқып, мына жүрегімнің қалауыменен әрине мына ата аналардың айтуымен осы өрет педагогика институтының тарих факультетіне түсіп, соны 4 жыл бітіргеннен кейін жолдамамен басқа Мақат ауданында болдым, Башнас орта мектебінде. Онан кейін келгеннен кейін басқа орындарда болдым да, ал осы 1979 жылдан бастап осы мектепке тарих мұғалімі болып келіп, содан 2010 жылы зейнеткерлікке шықтым. Зейнеткерлікке шыққаннан кейін де мына осы 5 жылда еңбек еттім. Бүгінгі шара мынаға өте дұрыс шара деп ойлаймын. Енді үлкен қазынасы бар үйдің, үлкені бар үйдің қазынасы бар дейді ғой. Біздің қазынамыз бар деп сол балалар бізді шақыртып жатыр ғой. Біз сол бар білгеніміз осы жастарға айтып түсіндіреміз, иә жақсылық тілейміз. Осы мектептің өзінің мұғалімінде осы әуелден мықты мына кадрлар негізі әуелден сол жақсы тәрбие беріп әрі қарай жалғаса берсін деген ниеттемін.